Елде жолошы тасмалмен айналысатын 200-дей компания және 40-ка жоқ автовокзал жабылып қалудың азақ алдында тұр. Қазлогистикс одағының мәліметіне қарағанда несібесін осы саладан тауып жүрген 4000-дай адам жұмыстан қысқарған. Мұндай жағдайға не себеп, әріптесім Талғатбек Абдығожа айтады. Талғатбек, сөз кесек өзіңізде. Рахмет, Жамбыл. Мамандардың айтуынша, табыстың азайып, компаниялардың тығырыққа тірелуіне карантиндік шектеулер қатты әсер етті. Яғни, ел ішінде жолаушылар ағыны 60%-ке азайған. Толығырақ сәлденгейін айтамыз, армағайын арнадан ауыспаңыз. Елде қашықтығы 300 шақырымнан асатын жерге қоғамдық көлікпен жолаушы тасымалдауға рұқсат жоқ. Мұндай шешім карантин талаптарын сақтау мақсатында шығарылған. Ал бізде қалалардың арасы бір-бірінен алыс екенін ескерсек, көп бағыттарға автобус қатынамайды. Бұл қала аралық таксилердің көбеюіне әкелді. Осылайша бұрыннан бәсекелес болып келе жатқан заңсыз тасымалдаушылардың кәсібі өрге домалап кетті. Ал қазынаға салық төлеп отырған тасымалдаушылар табыссыз отыр. Оған қоса олардың автопаркі де ескірген. Сондықтан Қазлогистикс одағы халықаралық бағытта жолаушы тасымалдайтын операторлар автобус әкелгенде алғашқы тіркеу мен утилизациялық салықтан босату керек деп санайды. Жоғарыда айтқанымыздай, алыс бағыттарға автобус болмағанымен азаматтар қатынап жатыр. Керек жеріне жеткізетін такси де аз емес. Жүргізушімен жолаушыны байланыстыратын бірнеше мобильді қосымша жұмыс істейді. Солардың бірінде елордадан өзге қалаларға бару ақысы қанша екенін салыстырып көрдік. Мәселен, Нұрсұлтаннан Қарағанды немесе Көкшетауға бару үшін әр адам 3-3,5 мың теңге төлейді. Павлодар мен Петропавлға таксимен бару ақысы 6-7 мыңнан. Елорда мен Алматы арасында қатынайтын такси жүргізушілері бір адамнан 10 мың алады. Өскеменге 12 мың. Қызылорда мен Шымкенттіктер 15 мыңнан қатынайды. Қала аралық қатынастың жол ақысын айттық. Енді нарықтағы бағайдарында қала ішіндегі қоғамдық көліктерді жүру ақысы қанша екеніне шолу жасаймыз. Осы тұста айта кету керек, кей өңірлерде жол ақысын электронды түрде төлеу жүйесі енгізілген, оны пайдаланғандарға жеңілдік қарастырылған. Ел бойынша қоғамдық көлікпен қатынау ең қымбат қала Елорда. Егер мұнда қолма-қол төлесеңіз, жол ақысы 180 теңге. Ал егер электронды жүйенің көмегіне жүгінсеңіз 90 теңге. Талдықорғанда ұқсас жағдай, нақты төлесеңіз 140, ал электронды жүйеде 80 теңге. Таразда 130-да 65. Шымкенттіктер электронды жүйені пайдалану арқылы 30 теңге үнемдей алады. Қызылордада айтарлықтай айырмашылығы жоқ. Қолма-қол 90, электронды түрде 80 теңге. Ақтау, Ақтөбе, Петропавл және Өскемендегі автобустарда электронды төлеу жүйесі қарастырылмаған, аталған қалаларда жол ақысы 70, 80, 90 теңге шамасында. Былтыр пойызбен қатынайтын жолаушылар ағыны да айтарлықтай азайды. Бір жылда шойын жол үстімен 11 300 000-дай жолаушы ары-бері жүрді. Алдыңғы жылмен салыстырғанда 48%-ке аз. Түскен пайда 45 миллиардқа жуықтайды. Ал жүк тасымалы керісінше көбейді. 12 айда 413 миллион тонна жүк вагонмен тасылды. Одан түскен пайда 939 миллиардтан асады. Яғни темір жол арқылы тасымалдаудан түскен табыстың 95%-е жүк тасымалының үлесінде. Бір-бірінен алыс орналасқан елдердің арасында тікелей әуе қатынасы 2023 жылға дейін жандана қоймайды. Халықаралық сарапшылар осындай пайым жасады. Олардың айтуынша, биыл күзге дейін Еуропа елдерінің барлығы өз азаматтарын ковидке қарсы вакцина салып бітеді. Яғни келер жылы туристік бағыттар ашылады. Десе де алыс қашықтыққа ұшатын рейстер әзір іске қосылмауы мүмкін. Әуе көлігінің халықаралық қауымдастығы жағдайдың жақсаруына ковид паспортын енгізу оң әсер етеді деп сенеді, бірақ Еуроодақ елдері бұл турасында ортақ байламға әлі келген жоқ.
Бір жылда Twitter компаниясының жалпы табысы 28% артып, 1,129 миллиард долларға жетті. Акцияларының құны 3%-ке көтерілді. Сарапшылардың айтуынша, Twitter-ге тек қана жарнаманың өзінен 1 миллиард доллардан астам кіріс келді. Бұл 2019 жылғы көрсеткіштен 31%-ке көп. Таза табыс 222 миллионнан асады. Кіріспен бірге компанияның шығыны да артқан, былтыр соңғы 90-да 1 миллиард доллар шығын деп есептелді. Мұны қызметкерлер санының 20%-ке көбеюімен байланыстырады. Әлеуметтік желіні жасаушылар, инженер, дизайнер, сарапшыларды көбейткен. Осының есебінен шығынмен қатар табысты артатынына сенеді. Биыл 1-ші 90-да 1 миллиардтай пайда табамыз деп жоспарлап отыр. Енді валюта бағамына тоқталсақ, еліміздің ұлттық банкі ақштың 1 долларын 417 тенге 84 тиынға бағалады. Еуро 506 тенге 3 тиынға тен, ал ресей рублі 5 тенге 66 тиын деп белгіленді. Мендегі ақпараттар легі осындай болды. Жамбыл, тізгін өзіңізде. Рахмет, Талғатбек, жалғастырамыз.